Қарағанды қаласының коммуналдық қызметі келеңсіз оқиғаға тап болды. Көше тазартудың жаңа технологиясын тапқан тәрізді. Дауылды деп аталатын көрінеді. Шахтерлер қаласының тұрғындары видеоны Newscore сервистік қызметіне жіберді. Видеода көше сыпырушы тракторлар артынан будақтатып, шаңды дауыл қалдырып барады. Әлде мүмкін, трактор жүргізушісі өзін «Безумный Макс» фильміндемін деп ойлап қалды ма? Ана тұрған Камриге обал болды. Машина жақында ғана жуылған сияқты ғой. Жүргізушінің көзінен жас шыққан болар. Екінші трактор тротуардың үстімен дауылдатып келеді. Жоқ, мүмкін, сулары болмай қалған шығар. Бірден кінәлай кетуге болмайды ғой. Бірақ видеоның жалғасы бар. Бірнеше метр ары қарай қарасақ, коммуналдық қызмет жұмысшылары жолға су шашуда. Ол жерді жақында трактор тазалап шыққан сыңайлы. Қарағанды қаласының коммуналдық қызмет